Батыс Қазақстан облысында тағы бір өндіріс орны ашылды. Жаңа кәсіпорында минералды су шығарылады. Зауыт топырағы табиғи ресурстарға өте бай Теректі ауданында орналасқан. Инвестиция тарту мақсатында өңірде барлық инфрақұрылыммен қамтылған қолайлы экономикалық аймақ құру көзделіп отыр. Толығырақ Талғат Серікқалиұлы әңгімелейді. Кәсіпорында тәулігіне 100 мың литр минералды су немесе 66 мың дана 1,5 литрлік бөтелкедегі сусын шығарылады. Жоғары технология көмегімен жұмыс істейтін өндірістік желі толық автоматтандырылған. Шикізат әйгілі Ақжайық кен орнынан алынады. Жобаға тартылған инвестицияның жалпы көлемі 2,5 миллиард теңге. Перспективы на будущее дополнительно. Болашаққа жоспарымыз қосымша тағы 3 желіні іске қосып, сонда барлығы 4 желі болады. Қалған 3 желі тәтті сусындар мен шыны ыдыстарға құюға арналмақшы. Зауыт толық қуатына шыққан кезде кәсіпкер жұмыс орындарының санын 100 адамға дейін арттыруды жоспарлап отыр. Қазірдің өзінде мұнда 60 шақты ауыл тұрғыны тұрақты жұмыспен қамтылған. Мемлекет басшысының тапсырмасы бар. Жалпы инвестиция тартуға қатысты, шағын орта бизнес дамытуға қатысты. Қазірдің өзінде біз 3-7 миллиард теңгеге жобалар жүзеге асырып жатырмыз. Зауыттың жаңағы болашағын көріп отырмыз. Үлкен жаңағы перспективасы бар. Біздің мақсатымыз осындай үлкен жобаларды қолдау. Теректі ауданда жаңа индустриалдық зонамыз бар. Сол аймаққа біз қазір үлкен жобаларды әкелуге тырысып жатырмыз. Алдағы мақсатымыз арнайы экономикалық аймақ құру. Былтыр инвесторлар өңір экономикасына 600 миллиард теңгеден астам қаржы салды. Ал биыл аймақта жалпы құны 118 миллиард теңге болатын 26 инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы 24 KZ.